Мен Елзат қызы Ажар, 7-ші әс сынып оқушысы. Менің отбасым қазақи дәстүр ұстанатын отбасы. Отбасым мақтанышым. Отбасымызда атамыз бен әжеміз бар. Сол кісілердің даналығы, құнды кеңестері, бала кездерінде көрген қиыншылықтары, өмірдегі ең басты қасиет адамгершілік деп үйретуі біздің бойымызға қуат береді. Ата мен әженің бізге үнемі айтатын ақылы дәстүр сабақтастығын жалғау. Қазақтың өзге ұлттардан ерекшелігі осы. Ата салт, дәстүр ұстануы, ұлтымыздың кішіпейілділігі, қонақжай қасиеті, ата бабамыздың құнды мұраларын сақтап, келесі ұрпаққа аманат етуіміз қажет деп санамызға сіңіріп отырады. Біздің де отбасымызда дастархан басында ұстанатын дәстүріміз бар. Атамыз асқа қол созбай, бәріміз әдептілік сақтаймыз. Батасыз орнымыздан тұрмаймыз. Тағы бір дәстүр, отбасылық суреттерді жинақтаймыз. Бұл да бір ұрпақтан ұрпаққа жететін ерекше дәстүр деп ойлаймын. Білімді, ғалымды болыңдар, тәртіпті болыңдар. Алла Тағала ниетлігін де қабылдасын. Алла Тағала. Болсын ата-анамыз, біз төселіп баптаған, аман жүрсін бауырымыз, алыстағы аңсаған. Берік болсын босағамыз, отауымыз қосылған.